мен өзім үйдің тұңғышымын. Тұңғышы болғаннан кейін мен бауырларымды соларға әрдайым қамқор болып, соларға жетсін, соларға көмектесейін деген менде де позиция болды. Бірақ мен қазір енді соны таразылап келіп қарайтын, мен енді қазір айтсам, оның барлығын қыз бала қандай кім болса да өз үшін істейді. Оны ешкім сұрамайды. Сен бізге қарау керексің, сен бізге көмектесу керексің, сен мынаны істеп өзіңнің тағдырыңды құрбандыққа шалу керексің деп ешкім айтпайды. Ол психологиялық жағдайға байланысты. Ол сол қыздың өзіндік позициясына байланысты. Және көп деген қыздар менің өзіме де көп хат жазады осыған байланысты. Мен ана бауырыма қарадым, анаған бүйттім, мынаған сөйттім, сөйтіп жүрген кезде менің уақытым өтіп кетті деп. Содан кейін барып олар өзін құрбандық есебінде салады. Құрбандық есебінде жаңағыдай бауырына көмектескен, әкешесіне қараған, анаған, мынаған сосын құрбандық есебінде қалады да, сосын сол құрбандық күйден шыға алмай қалады. Бұл дұрыс емес. Иә, бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес болғанда ол өз-өзін тағы да көмектесе алады, бірақ та сол құрбандық күйден шығу керек. Ол қалай не істесе де, ол өз үшін істеді. Ол бауырлар үшін істесе де, өз үшін істеді. Өйткені бауырына бір көмек істегенде, өзін қойып, сол кезде ол жағымды энергия алды өзіне, вибрация болды. Сондықтан дәл қазіргі уақытта қыздарға жалпы бұлайынан біреу үшін, бауырым үшін өстіп жүріп қалдым деген нәрсе болмайды. Өйткені қазір заман басқа, адамдар бірінші кезекте өзін ойлау керек. Егер оның жағдайы дұрыс болып, өзін өз қалыптастырса, ол бауырларында, әке-шешесінде бәріне көмектесе алады. Ал өзі жарымай жүріп, өзі жаңдай, өзінің жүрегі жаралы болып жүріп, өзі тұрмысқа шықпай жүріп, барлығын көтеріп, барлығын етіп, сосын барып мен бауырларыма қарап өстіп қалдым деген, енді ол құрбандық позициясы. Сонда кейін енді жалғыздықтан жабырқайтын кездер бола ма? Жалғыздықтан жабырқайтын мен қазір жолдасым бар, Құдайға шүкір. Қазір жалғыздықтан жабырқамаймын. Жалпы жалғыздықтан жабырқаған кездерім болған. Жаңа қыздар жайлы айтып отырмыз. Қыздар жайлы. Жалпы ол қыздарға айтатыным, ешқандай да жабырқаудың қажеті жоқ. Шынымен мен өз басымнан өткеннен кейін былайша айтқанда мен батыл айта аламын осыны. Кім қалай десе олай десін, батыл айта аламын. Ешқандай да мен жалғызбын, мен уақытында тұрмысқа шықпай қалдым, мен анаған қарап қалдым, мынаған қарап қалдым деудің қажеті жоқ. Және біздің қыздардың қазіргі позициясы жақсы жігіт жоқ деп айтады. Жақсы жігіт жоқ деген қызда ғаламдық күштер, жаратушы, жақсы жігіт жоқ болса жарайды, онда бүкіл ауыр жұмыстың бәрін өзің істе. Сенің ойыңша жақсы жігіт жоқ па, болды. Жолының барлығын жақсы жігіттен тазалап тастайды да, оған жаңдай, енді кешірім сұраймын, қағынған, соғынған сондай жігіттерді жібереді, сосын ол қыз сол жігітке жолығады да, сосын қайтадан тауыша қалады. Сондықтан да жалғыздықты сабақ деп қабылдау керек, сынақ деп қабылдау керек. Жалғыздық берілді ма? Неге емес, неліктен? Неліктен маған осындай дүние берілді? Мен тағы да нені істеуім керек? Мен тағы да қай жағына қарай, қай қасиетімді дамытуым керек? Көбінесе тұрмысқа шықпаған қыздар өздерінің жалғыздық образына кіріп кетеді де, айналаның бәрін ұмытып кетеді. Айналаның бәрін ұмытып кетеді, сосын бірте-бірте өзі ешкіммен араласпайтын күйге түседі. Ол жаңағы жалғыздықтан шығу үшін айналамен көп араласу керек. Халыққа, адамдарға көп қызмет ету керек.